Ассалаумағалейкум достым. Тура қазір ең керемет деген сапалы, жақсы, арзан, өз бағасына тұрарлық характеристикасы мощный телефонды сіздермен бірге ашатын боламыз. Ол достар қандай телефон дейсіздер ғой? Ол достар Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Кеттік. Бізге міне Redmi Note 9 Pro келді достар. Бұл менің ойымша, менің таңдауым бойынша қазіргі таңда өзінің бағасына тұрарлық керемет смартфондардың бірі. Бұл жерде сіз брендке қандай да бір камерасына ғана ақша құртпайсыз. Бұл жерде сізге керек барлық функциялар бар. Яғни ойнаңыз десе осы телефонды ала аласыз. Жай тез программалармен жұмыс жасаңыз десе осы телефонды ала аласыз. Камера жақсы телефон іздеңіз десе осы телефонды ала аласыз. Көп батарейка көпке шыдағанын қалайсыз ба? Осы телефонды аласыз. Оперативный память жақсы болғанын қалайсыз ба? Осы телефонды аласыз. NFC керек па? Осы телефонды аласыз. Яғни бұл жерде барлық функциялар, сізге керек функциялардың барлығы бір телефонда жиналған. Яғни Xiaomi компаниясы өзін жақсы көрсету үстінде. Оның ішінде мына телефон Redmi 9 Pro'сы маған қатты ұнады. Характеристикасын өздерің қарап көріңіздер. Өте керемет. Яғни бұның бағасы қазір нарықта 106-тан бастап 106 мыңнан бастап 128-130 мыңға шейін барады. Яғни егер сіздер 64 гигабайттығын алсаңыздар және 128 гигабайттығын алсаңыздар, бұл жерде Redmi Note 9 Pro'ның сатаспасам сұртысы және 128 гигабайтқа алдық. Бұны мен бауырыма алған болатымын. Қазір сіздермен бірге осыны ашу барысында сіздерге қандай жақсы функциялар бар сіздерге айтып кететін боламыз достар. Яғни қазір сіздердің көздеріңізше ашамыз және де онымен қоса функцияларын ашатын боламыз. Бұл жерде достар тағы бір плюс американдық процессор Qualcomm Snapdragon 720G процессор қойылған. Бұл өте сапалы процессорлардың бірі. Яғни сіздің телефоныңыз ең қиын ойындарды, ең қиын монтажға арналған программалар, Instagramға арналған программаларды оп-оңай көтереді достар. Жай бар болғаны кез келген ойынды жазып алып ойнай берсең болады. Көп кідірмей сіздермен бірге ашайық. Қазір достар ашып алайын. Міне қараңыздар. Redmi Note 9 Pro. Көріп тұрсыздар ма? Redmi Note 9 Pro достар. Енді салафанға жабылған достар, наклейкасы барлығы бүтін. Енді жақсы жеткізілген, ешқандай соққылар жоқ сияқты. Қазір сіздермен бірге тексеріп, ішінде анық Redmi Note 9 Pro жатыр ма, соны сіздермен бірге тексерейік. Сіздерге айтарым достар, барлық қазіргі ойында қалып қойған көп адамдардың Samsung жақсы деген ойлар қалып қойған. Неге? Өйткені барлығы бұрыннан оны таниды, Samsung деген брендке сеніп қалған. Ал Samsung болса сол брендтің арқасында қаншама ақша тауып жатыр. Яғни мынандай тура характеристикамен Samsungты салыстыратын болсақ, ол 300 мың, 400 мың тұрады. Яғни S10, S20 соларды салыстыратын болсақ, мынау соның жанына ұқсас телефон. Бірақ бұл 120-130 мыңға тұрады да, ал Samsungтың брендтің арқасында ол 200-300 мың тұрады. Яғни сіздер бренд үшін ақша төлейсіздер. Ал егер сіздер Samsung компаниясының 120-130 мыңға смартфон алатын болсаңыздар, сіздер өте төмен нәтижедегі, өте төмен характеристикадағы телефондарды алатын боласыз. Ал Redmi компаниясына көбісі кейбір адамдар сенбеуі мүмкін, бірақ Redmi компаниясы қазір өте жоғары сатыға көтерілді. Яғни Xiaomi компаниясының Redmi телефондары менің ойымша қазіргі таңда ең сапалы, арзан, өзінің бағасына тұрарлық телефондар деп ойлаймын. Және де оның ішінде мына Redmi Note 9 телефоны өте керемет телефон. Сіздерге қазір барлығын айтатын боламыз. Ол үшін біздің үстелге көшейік. Ал кеттік. Опа, міне достар, міне осы Redmi Note 9 Pro'ны сіздермен бірге ашатын боламыз. Жақсылап тұрып ашайын. Және мына салафанын алып тастайық достар. Бұл салафан енді бізге керек жоқ. Мына жерге қойып тастайық. Және де телефонның өзін ашайық достар. Міне қараңыздар. Redmi Note 9 Pro. Барлығы түсіп кетпесін. Телефонның мына жерге қойып, комплектісінде не бар екен сіздермен қарап алайық. Бұл жерде комплектісінде сим-картаны ашатын, және де документтер, қалай телефонды қолдану керек, бәрі жазылған. Және де достар, бізде комплектісінде чехол достар. Қандай чехол дейсіздер ме? Қазір көрсетемін.
чехол бізде прозрачный және де қара чехол. Мына жер тесігі дәу екен. Келесіне көшейік. Мына жерде телефонның өзі. Опа, телефонның өзін қарамастан бұрын қарайық. Бұл жерде достар тез зарядка беретін зарядтағыштың басы және де бұл жерде достар тез зарядкалайтын зарядканың шнуры. Қараңыздар. Бұл жерде Type-C білесіздер, өздеріңіз қолдануға өте ыңғайлы. Қазіргі таңда көп телефондар Type-C қолдануда. Мына жағы USB. Бұны да мына жаққа қоя тұрайық. Бұны да түсіндік. Енді бізде ең маңыздысы достар, ол бізде Redmi Note 9 Pro достар. Қараңыздар. Керемет енді. Қарасаңыздар. Жарайды, тезірек енді сіздермен бірге ашайық. Міне мына жерінде ашатыны бар. Мына наклейкасын аламыз қазір. Опа. Қарасаңыздар. Енді түсі сіздерге көрініп тұрма, білмеймін. Мен видеом жеткізе ала ма, жеткізе алмай ма, білмеймін, бірақ енді сөзбен айту өте қиын. Қараңыздар. Керемет па? Бұның диагоналі дюйм шатаспасам, экраны 6.4 немесе 6.5 дюйм болады. Экранның мына жерінде, бұл жерде камера сыртқа шығып тұрған. Қараңыздар. Керемет пе? Керемет, достар, қараңыздар. Бұлай шығып тұрса, матрицасы сапалы деген сөз. Және де бұл жерде ең бір жақсы отпечатка артында емес. Тура қол қай жерде тұрады? Міне мына жерде отпечаток пальцасы жанында, достар. Яғни сіз телефонды ұстау барысында мына жерге бүйтіп қолыңыз тигізіп қалсаңыз болғаны экран ашылады. Яғни өзіңіздің саусағыңыздың сенсоры барлығы осы жерден өтетін болады. Видеоның басында айта кеткендей, бұл жерде процессор Qualcomm Snapdragon 720 болғандықтан бұны жұмыс істеуі өте тез. Оперативный памяті бұл жерде 6 гигабайт, достар. Өте керемет, және өзінің памяті 128. Бұны мен әніме алдым, тағы да айта кетейін. Қазір енді қосайық. Міне, қалай қосылып жатыр? Redmi дейді. Redmi деген жазу. Бұл жерде настройканың барлығын тез өткізіп тастайын, сіздерге тез болу үшін видеоны ұзақ қылдырмай. Міне достар, бүкіл настройкасы бітті. Мен сіздерге айтарым, экраны өте жарық. Қараңыздар. Экраны өте жарық. Бұл жерде енді біз сіздермен бірінші тексеретін затымыз, бұл жерде тез жұмыс істеуі. Достар, өте тез жұмыс істеуде. Қараңыздар. Және осы жерге ойындар жазып қойған екен. Плюс және қандай да қосымша программалар жазып қойған. Және де бұл жерде ең бірінші тексеретін жатымыз мына жердегі жанындағы отпечатка. Оны қалай жасаймыз? Қазір кірейік. Ол үшін настройкаға кіреміз. Мына жерде отпечаток пальцыға, блокировкаға отпечаток пальцысын қойып қойдық. Және де мына экранына түрді анықтайды. Сол арқылы блокировкасын ашуға болады. Керемет функция. Міне қазір түріме қаратам. Міне көрдіңіздер ме? Менің түрімді анықтады. Яғни мен қожайын деп анықтады және үстіге көтерсем ашыла қалады. Ешқандай менен кодты те сұралмайды. Ашудың тағы бір керемет функциясы, ол мына қолмен мына жанынан сканер арқылы ашу. Көп телефондарда ол артында немесе айфондарда кнопкасында орналасқан. Міне мына жерде жанына жай қолымды тигізем, ашыла қалады. Бұл өте керемет, достар. Бір рет негізі бассаңыз, мына өзі кнопка басылады, тыңдаңыздар. Міне қараңыздар. Кнопка ретінде де басылады, және де ол сенсордың рөлін атқарады. Қараңыздар. Жай бүйтіп қолымды тигізіп қалам. Блокировкасы ашылады. Камерасының өзім сіздерге мына Redmi-ның ішіне көрсететін болам. Міне қараңыздар, қазір бір фото жасаймын. Қаншалықты жақсы түсіретінін сіздерге көрсететін болам. Қараңыздар, достар. Қалай сапалы түсіреді, өте керемет түсіреді. Яғни, достар, 64 мегапиксельді фото шығарады, сіздерге түсірейін. Сосын көрсетемін. Міне қараңыздар. Міне, достар, қалай сапалы, көріп тұрсыздар ма? 64 мегапиксельді. Видеосын тексерейік. Видеосын қазір сіздерге көрсетемін. Міне достар, видео қазір Redmi телефонынан жасалып жатыр. Міне қараңыздар, қаншалықты сапалы. Керемет пе, достар? Міне қараңыздар. Өте сапалы түсіреді. Міне достар, енді видео Redmi 9 Pro-ның алдыңғы камерасымен түсіріліп жатыр. Видеоның сапасы жақсы болса, видеоға лайк басуды ұмытпа, достым. Сапалы деген ойдамын. Және де мына жерде қолдың ізі қалып қоя береді. Кімнің қолы терлейді, оларға енді жаман болады. Енді оларға ұстау қызық болады. Өйткені әр ұстаған сайын мынандай із қалып қоя береді. Сондықтан қазір біз сіздермен бірге чехолын кигізіп алайық. Тоқтаңыздар, чехол кигізбей тұрып, сим-карта салатын жерін тексеріп алайық. Достар, Redmi компаниясының артықшылығы қараңыздар.
олар мына смартфон өзі 128 гигабайт болса да, ол өзінің жаңағы клиенттерін ойлау мақсатында мына жерге флешкаға тағы бір орын қосып қояды. Және де 2 сим карталы. Мен үшін бұл өте керемет жағдай. Қайттан орнына салып қойып, және де чехолды кигізейік. Мына жерін жауып қоюға болады екен, қараңыздар. Және де телефонды достар қалай қолдану керектігі жайлы мен видео түсірген болатын. Осындай смартфондарды қалай ұтымды қолдану болады және телефоныңыз көп өмір сүрсін десеңіз, мына видеоны көріп кете аласыз. Енді қазір дыбысын тексерейік достар. Ол үшін біз YouTube-қа кіреміз. Әрине, қандай видео, қандай нені тексереміз деп ойлайсыз? Әрине, біз Керемет Нұр каналын тексеретін боламыз. Тағы бір минус. Hey iPhone. iPhone сатпағандар өкінген шығар. Бірақ iPhone-ды алмаудың достар өте керемет. Дыбысы маған енді қатты ұнады. Және де бұл енді кез келген ойынды шыны керек көтере алады. Мен өз басым негізі ойын ойнамаймын, сондықтан сіздерге қандай ойын көтере алатынын толық ақпарат бере алмаймын. Әлеуметтік желілерді бұл енді оп-оңай көтереді. Кез келген әлеуметтік желіні. Бұл жерде Redmi-ның ұнаған функциясы, егерде бұл жерде бір дегенде снимок экраны жасай аласыз, бір дегенде ешқандай приложениялар қолданбай-ақ. Және де бұл жерде достар запись экраны жасай аласыздар, ешқандай приложение қолданбай-ақ. Және де NFC бар. NFC дегенді барлығы білетін шығар, білмейтін жандар үшін айта кетейін. NFC дегеніміз, егерде сіз мысалға супермаркетке барсаңыз, карточканы ұмытып кетсеңіз, карточканың орнына мына смартфонмен жаңағы ақша төлей аласыз. Керемет пе? NFC қазір даму үстінде, әлі адамдар оны қолданбауда, бірақ келе-келе осылай болатыны сөзсіз. Тағы бір керемет функциясы, бұл жерде жаңағы зарядканы үнемдеу үшін, қараңыз, мынада темный режим деген бар. Соны қосып қойсаңыз, бүкіл экраны сізде қара режимге ауысады достар, қараңыздар. Оны қайттан артқа қайтару үшін мына жерге темный режим қайттан басасыз. Redmi Note 9 Pro-ның батарейкасы 5000 мА достар. Сондықтан бұл енді менің қолданып жүрген достарымның айтуы бойынша, егерде сіз енді таңертеңнен кешке шейін активно қолданатын болсаңыз, 1,5 күнге шыдап береді. Өте жақсы көрсеткіш. Ал егерде қолданбасаңыз достар, менің достарымның айтуы бойынша 3 күнге шыдаған. Бұл енді керемет жағдай десем де болады. Енді осы телефонды алу себебінде бұл жерде процессор да жақсы, оперативкасы да жақсы, батарейканың ұстауы да жақсы, бір сөзбен өзінің бағасына тұрарлық телефон. Комплектісінде ең бір жаманы наушниктің болмауы, сымды құлап қаптың немесе сымсыз құлақ қаптың болмауы, бірақ чехол салып жібергеніне енді жіберушіге рахмет. Осымен достар, Xiaomi компаниясының Redmi 9 Pro телефонына біздің обзор аяқталды. Бұл телефонды сіздерге ал демеймін, бірақ егерде сіздер сапалы телефон, жақсы телефон іздесеңіздер, маған оны Instagramда және де YouTube арнасында көп жазады, қандай сапалы телефон алса болады деген. Міне сапалы телефон, саған барлық характеристикалары керемет. Және де айтарым, өзінің функцияларын жақсы орындайды, тез жұмыс істейді, ойынға болсын, приложенияларға болсын, әлеуметтік желілерге болсын, өте керемет смартфон достар. Өзінің бағасынан асып түсетін телефондардың бірі достар. Достым, егерде осы телефон саған ұнаса, міндетті түрде лайк басып біздің каналға, және де біздің видеоларды жіберіп алмас үшін біздің каналға жазылуды ұмытпа достым. Және де саған айтарым, сенің қазір қолыңда ұстап жатқан телефоның қандай, соның маркасын комментарияға жазып кет, және де қандай телефон ұнайды, соны міндетті түрде жазып кет. Біле жүрейік адамдарға қандай телефон ұнайтынын, және де менің подписчиктеріме